Сәлем, достар! Сіздер бірге мен, Зак KZ. Бүгін мен видеомда қалай андроидты тез қылуға болады, достар, ускорить етуге болатынын көрсем, достар. Мына бұл осы программаның ссылкасын описанияға қалдырамын. Clean Master деген программа, бәрін білетін шығарсыңдар, достар. Бұл программаны уже 100 миллион адам алды, достар, скачать етіп, достар. Міне, мусорды өшіреді, достар, бәрі мусорды. Мынаны басасыңдар, очистить мусор. Міне, осымен лаг болмайды, достар, зависать етпейді сотка, достар. Және осымен летсплей түсіруге болады, достар, осылай өшіріп бәрін. Міне, одан кейін мынау бар, ускорение телефона, достар. Міне, бұны істемей ақ қояйын. Міне, ускорить басамыз, можно освободить деп тұр. Міне, енді қайтадан басамыз. Тағы да бір екі мусор қалып қойса, керек жоқ, достар, қазір өшіріп қалуым мүмкін менікі. Сосын мына жерде охладитель бар, экономия энергия бар. Мынау бар, достар, очистка места, достар. Осы ең главный, достар, очистка места главный. Осы жермен өшіруге болады, міне, бәрін. Қазір қараңдар, мына жермен өшіреміз, достар. Мына қараңдар, мына Майнкрафт, осыны өшірейік. Содан кейін Вива Видео, а, керек жоқ, достар. Көрейік немене видеомыз қалған. Керек жоқ бұл да. Енді өшірейік, достар, очистить. Қараңдар, болды, өшірдік, достар, очищено. Енді мына жерде қараңдар, міне, мына жерде ускорение бар, достар. Мына жерде, міне, ойындардың ускорениесі бар. Осымен қосып қоюға болады, достар, ускорение. Міне, мои игры. Міне, осымен летсплей түсіріп, ускорить етуге болады, достар. Міне, исправить деп тұр. Ол үшін мынаны қосып қояйық, достар. Міне, қостық, болды. Міне, енді осыны басып, летсплейімізді оп оңай түсіре болады, достар, лагать етпей, достар, зависать етпей. Мына км игры керек жоқ, достар. Видеомыз бітті. Менің каналыма жазылыңдар, лайк басыңдар. Сендер болған мен, Зак KZ. Келесі кездескенше сау болыңдар.